Қайырлы күн оқушылар, бүгінгі тақырыбымыз жолда жүру ережесі. Ал балалар, жол деген не? Дұрыс айтасыздар балалар. Жол деген сөздің өзі көлік құралдары мен жүргіншілер қозғалатын аумақ ұғымын қамтиды. Бұл қалалар мен елді мекендер, олардан тыс жерлердегі жолдар, көшелер мен бұрылыстарды айтамыз. Жол және де екіге бөлінеді. Жол көліктер мен жаяу жүргіншілерге арналған деп екіге бөлінеді. Қазақстанда 1987 жылы КСРО-дағы қабылдаған жолда жүру ережелері қолданылды. Ал 1998 жылдан бастап республика жолда жүрудің жаңа ережелерін қабылдады. Осы ережелерге сай жол белгілері мемлекеттік стандарт негізінде анықталады. Бұл стандарттар бойынша жол белгілері бірнеше топқа бөлінеді. Бірінші ескерту белгілері, екінші басымдылық белгілері, үшінші тыйым салу белгілері, төртінші ақпараттық көрсеткіш белгілері, бесінші қызмет көрсету белгілері және алтыншы қосымша ақпараттық белгілер. Жақсы балалар, енді жаяу адамның міндеттерімен танысайық. Жаяулар тротуардың немесе жаяу жолының оң жағымен, ал олар болмаса жол жиегімен немесе велосипед жолымен жүруі тиіс. Жолдан өтіп бара жатқанда жаяулап себепсіз кедергі немесе тоқтап қалмауы тиіс. Көшеден өтпес бұрын алдымен сол жаққа, ал көшенің ортасына жеткенде оң жаққа қарау керек. Жарқылдақ маягі және арнаулы дыбыс белгісі қосылған көлік жақындағанда жаяулар жолдан өтпей тоса тұруы керек. Қараңғыда жүргізушілер көлік айдап бара жатқанда жаяу адамдар үстіне жарық қайтарғыш тағып алу керек. Балалар, жолдағы жол белгілер не үшін керек деп ойлайсыздар? Жарайсыздар, дұрыс айтасыздар. Жол белгілері жолдарда қозғалысты реттеуге көмектеседі. Жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді жол апаттарынан сақтануды ескертеді. Қайда баруға болады және болмайтындығын көрсетеді. Балалар, жол бойындағы сызықтар мен белгілерді жол белгілері деп атаймыз. Біз үнемі тротуармен жүре бермейміз. Көшеден өтетін кезде қалай өтеміз? Біз көшеден тек жаяу жүргіншілер өтпесі арқылы өтуіміз керек. Оны зебра дейді. Жолақ жол деп атайды. Тротуар деген не? Тротуар сөзі француз тілінен аударғанда жаяу жүргіншіге арналған жол дегенді білдіреді. Тротуар үстінде қандай да болмасын ойын ойнауға немесе жүгіруге болмайды. Бұл жаяу жүргіншіге бөгет жасаумен қатар аса қауіпті болып саналады. Жол жиегінің бойындағы қапталдар не? Бұл жол жиегі мен тротуар аралығын бөліп тұру үшін қаланған арнайы тас қаптал. Оны бордюр деп атайды. Бордюр француз тілінде бір нәрсені жиектеуге арналған жолақ деген сөз. Кейбір балалар осы бордюрдің үстімен жүруді қызық көреді. Ондай жағдайдың ақыры қайғылы оқиғаға соқтыруы мүмкін. Жарайсыздар балалар. Енді балалар суретке назар аударайық. Суретте кімді көріп тұрсыздар? Дұрыс айтасыздар балалар. Жол реттеушісі. Бұл жол реттеушісі бізге жолды қалай өту керек, қалай жүру керек, соның барлығын нұсқаулап көрсетіп тұрады. Мына келесі суретте балалар не көріп тұрсыздар? Тыйым салу белгілері. Дұрыс айтасыздар. Ескерту белгілері келесі суретте. Мұқият назар салып қарайық балалар белгілерге. Жарайсыңдар оқушылар. Енді кезекте суретке назар аударайық балалар. Суретте не көріп тұрмыз? Дұрыс айтасыздар. Бағдаршам. Бағдаршам өмірімізді апаттан сақтандыратын жалғыз көмекшіміз. Оның сырын біліп, тілін алу баршамыздың міндетіміз.
бағдаршам жол элементтерінің ішіндегі ең ерте қолданыла бастағаны. Қазір бағдаршамның жасы 100-ден асып кетті. Оның кескін келбеті де, құрылысы да әлденеше рет жаңарды. Ол жол қозғалысының қатысушыларға өз жарығымен бағыт сілтейді. Енді балалар, бағдаршамның түстеріне назар аударайық. Қызыл түс жанғанда тоқта, сары түс жанғанда кідіріс жаса, жасыл түс жанғанда жүре береміз. Жақсы балалар, жолда жүру ережелер сабағы аяқталды. Жолдан өткенде абай болып, сақ болыңыздар. Егерде қиындық тудырса, үлкендердің көмегіне жүгінуді ұмытпаңыздар балалар. Қош сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.